Тараздағы колледждердің бірінде бомба қойылды. Осылай деп 102 жедел нөміріне Жамбыл политехникалық колледжінің телеграмдағы ресми парақшасына анонимді хат жазылған туралы хабарлама келіп түскен. Онда Төлеби даңғылы мен Домалағана көшесінде орналасқан колледж ғимаратында бір сағаттан кейін жарылатын құрылғылар қойылғаны жазылыпты. Облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінің мәлімдеуінше оқу ғимаратын тексеру кезінде жарылыс заттары табылған жоқ. Ағымдағы жылдың 21 қарашасында Тараз қаласы полиция басқармасының жедел басқару орталығына Жамбыл политехникалық колледжінен Тараз қаласының Төлеби даңғылы мен Домалақ Ана көшесіндегі оқу орнының барлық корпустарына жарылғыш заттар қойылған және де бір сағаттың ішінде сол корпустардың барлығы жарылады деген белгісіз адамнан хат түскен болатын. Шақырту орнына жедел түрде полиция департаментінің 22 автоэкипажы, 100 полиция қызметкері, арнайы саперлер мен кинолог мамандары, төтенше жағдай және жедел жәрдем қызметі жұмылдырылды. Колледж қызметкерлері мен студенттер және басқа да азаматтар қауіпсіз жерге көшірілді. Тексеру жұмыстарының нәтижесінде жарылғыш зат анықталған жоқ. Полиция қызметкерлері мен Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 273-бабымен тергеп тексеру амалдары басталды.